мейірімділік пен қайырымдылыққа толы сюжетті көрдік. Осы тұста жыртығы болса желкенінің желден ешбір пайда жоқ деген тіркес ой қоралады. Олай болмауы керек еді, бірақ жауырды жаба тоқығанмен жараның жазылмайтыны белгілі. Ендеше айтайық, адамның адамға жанашуы және қолдан келгенше көмек беруге тырысуы бұл заңдылық. Десе де жанашырлық тұқым қуаламайтын құндылық. Сондықтан ол біреудің бойында болады, біреуге бұйырмай кетеді. Волонтерліктің түп тамырына, мұқтажға көмектесу деген міндет мұқият байланғанын ескерсек, бұл жерде ұлтқа, тілге, дінге бөлінуге жол жоқ. Ел мен жерге бөліну одан асқан ағаттық. Жер басып жүргендердің бәрі жерлес, көктен түскен ешкім жоқ айналайын деген қағытпа осындайда айтылса керек. Әйтпесе, орманы өртеніп 1 миллиардқа жуық жануары тірідей жанып кеткен Австралияға 6 құрлықтағы адамдар жанұшыра жәрдемдеспесе. Мұндай мысал мың. Құлағанның қолтығынан демеу, сүрінгенді сүйеу, қазақтың қанына сіңген қасиет. Соны жалпы қоғамға дарыту үшін волонтерлар жылын кәнігі күнтізбе деп емес, жүректің қылын шертетін басын бастама деп ұққан ләзім. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев 2020 жыл волонтерлар жылы деп жариялансын. Қазақстан Республикасының үкіметі волонтерлар жылын өткізу бойынша қажетті шаралар қабылдасын. Осы жарлықтың орындалуын бақылау Қазақстан Республикасы президентінің әкімшілігіне жүктелсін деп қаулы етті. Әлемде саяси сом тұлғалар соқтығысып, қарулы қақтығыстар толастамай, қаржылық дағдарыс әлеуеті әлжуаз елдерге батпандап кіргенде, біздегі бұл бастаманың тамыры тереңде. Өйткені алты құрлықтың қай түкпірінде оқ атылса, атылған оқтан бейгүнә жандар қаза тапса, немесе қаржының жоқтығынан аш жалаңаш адамдар көз жұмып жатса, ішер су таппай сәбилер шырқырап жан тәсілім етсе, бұл тұтас адамзат баласына төнген қауіп. Өйткені бізге тым үлкен боп көрінетін әлем нәубет келсе тым тарылып кететінін ұмытпаған абзал. Сондықтан соғыстың өрті тұтанбақ тұрмақ, тапаншаның тарс еткен үнін шығармау үшін біз бірігуге міндеттіміз. Саусақ бірікпей ине ілікпейді дейді қазақ. Бейбіт заманда өмір сүру құқығы үшін адамзат бейбіт түрде күресуі тиіс. Ол үшін мейірім мен жанашырлық деген қарапайым түсініктерді түсіну қазіргідей қатты қиын болмауы шарт. Сонда ғана үрей мен қорқыныш келместің кемесімен кете барады. Президент Тоқаевтың биылғы жылды волонтерлар жылы деп жариялауының астарында осындай тұтас философия бар. Және бұл емеурінді тек қазақ елі емес, тұтас әлем жұртының ұғынғаны абзал. Хош, волонтерлар мейірім үшін күреседі десек те, солардың атын жамылып, дұрыс істі бұрыс бағытқа бұра тартатындар бар. Олар көшеде науқас баланың суретін ұстап ақша жинайды. Кешке түскен ақшаны қақ бөліп қалталарына салып кете барады. Бұл айуандық. Өкініштісі дәл осындай факт Оралда тіркелді. Үміт оты деген қордың алаяқтығын әріптесіміз әшкерелеп еді. Тағы бір сұмдық Бразилияда орын алды. 37 жастағы Матеус Альвестің ұлы Жуан ауыр науқасқа шалдыққан. Оған 6 инъекциядан тұратын курстан өту керек болған. Дәрінің әр дозасы 81 мың фунт стерлинг. Біздің валютамен 17 миллион теңгенің шамасында екен. Волонтерлар мен жанашыр жандар бір жылда 216 мың фунт стерлинг жинаған. Жақсы көрсеткіш. Бірақ жүрегіңді осып түсетін ақпарат осында жатыр. Матеус Альвес ұлының еміне жиналған ақшаны алып, үштігілі жоғалған. Полицейлер оны іздеп тапқанша, әкеліктен садаға кеткен адам ақшаның біраз бөлігін жезөкшелер мен есірткіге жұмсаған. Және төрт әйелді тауып, жеңіл жүрістілерге арналған орталық ашыпты. Жүректе мейірім, махаббат деген сезім қалмаса, адамның туған баласына жанашмайтын айуанға айналуы көп күшті талап етпейді әне. Өкіншісі, мұндай жүрексіздер өзгелер тұрмақ, өзімізде де бар. Оларды Еркін Сезұлы бір апта ішінде әшкере қылды, ендеше бірге көрейік. Елімізде түрлі қайырымдылық қорларының атынан қаржы жинайтындар көбейді. Өкіншісі сол, жақсылық жасап жүрген қайырымды жандардың жолын кескестеп, оңай олжаға кенелуді көздейтіндер. Өлім аузында жатқан өзге бүлдіршіннің сурет дерегін салып, керегін алады. Науқасты мүсіркеген ағайын елеп ескеріп, теңге жібергенімен екшеп тексеруді естен шығарады көбіне. Мысалға мен бір суретін салатын болсам, мысалға балам шынымен мүгедек болса, мен оның суретін салатын болсам, әлеуметтік желіде ондай практика бар, сөйтіп жинады деген сияқты. Мен алдым баламның жаңа суретін салдым, ақша беріңдер деп Каспи Голдтың салдым. Бірақ мен баланың суретіне көп жағдай ондай болып жатыр. Біреудің баласының суретін алады да, сенің бүткіл данныйыңды алады да, шынымен ауру балаңның бүткіл данныйын алады да, бірақ ең соңында Каспи Голдтың нөмірін басқа.
өзінікін қойып қояды. Яғни сен шынымен соған жаның ашып, телефонына хабарласпай кімге аударып жатқанын білмей, сен Каспи Голдқа алдында жібере салдың. Ала ана жақта оны алаяқ болуы мүмкін, басқа болуы мүмкін. Әне, абайламасаңыз, мұқтаждың емес алаяқтың жемсауын толтырып жатуыңыз әбден мүмкін. Александр Хван деген мына азамат қаладағы кеңселерді аралап, онкологиялық ауруға ұшыраған балалар үшін деп ақша жинаған. Өзін өзгелерге Аружан Сайын қорының еріктісімін деп таныстырып келген. Частности, у нас бывает такое, что и от имени нашего фонда. Біздің қордың атын жамылған алаяқтар көбіне ғаламтор емес, көшеден жылу жинайды. Осындай алаяқтардан абай болу үшін біз 2006 жылдан бері қайырымдылық ақшаны қолма-қол жинамаймыз. Әрбір балаға банктен арнайы шот аштырып, көпшіліктен түсетін қаржыны сонда сақтаймыз. Және 10 күн сайын жиналған қордың шығыны туралы сайт арқылы есеп беріп келеміз. Қай қалада болмасын, қолына қорап ұстап кішкентай баланың еміне ақша жинауға қол үшін созыңыз деп қолқалайтын жеткіншек жиі ұшырасатын болды. Қораптың сыртына науқас баланың суретін жабыстырып алған жалған еріктілер адам алдаудан еш қымсынбайды. Атын атап түрін түстемеуді өтінген мына бозбала серіктестерімен бірігіп есірткі алу үшін осындай қадамға барыпты. Есірткі алу үшін үйден ақша ұрладым. Ауладағы кішкентай балалардың ақша ұялы телефондарында тартып алдық. Бір жолы қобдишаның сыртына науқас баланың суретін жабыстырып көшеге шықтық. Бір күннің ішінде әжептәуір қаражат жинадық. Сауда үйлері, супермаркет, мешіттің маңайынан жинайтынбыз көбіне. Жиналған қаражаттың бәрін есірткіге жұмсайтынбыз. Жалпы осындай еріктілер жұмысын пайдаланып, кейбір теріс діни ағымдар, немесе жаңа шетелден арнайы жіберген миссионерлер, осыларда осындай еріктілердің атын жамылып, халықтың арасында өздерінің үгіт насихатын жүргізу, оларды қатарына тарту сияқты көптеген дүниелерді оларда пайдаланып кететін жағдайлар болады. Бұл жалған волонтерлар түптеп келгенде қайырымдылық жасап жүргендердің ісіне күмән тудыртады, қордың беделіне нұқсан келтіреді. Осындай қулығына құрық бойламайтын алаяқтарға алданбаудың жолы қайсы? Әрбір салған сурет болсын, басқа болсын, бетіне водяной знак дегендер болады. Егер ауру балаларға ақша жинайтын болса, басқа қылатын болса, водяной знак дегендер болады. Шынында ешкім ұрламау үшін суретін пайдаланбау үшін деген сияқты бүкіл ақпараттарымды соның үстіне салып отыру керек. Болмаса арнайы сондай ақша жинайтын қорлар бар. Сол қорға тапсыру керек. Журналист Асқат Садырбай ағайынды абдыратқан апат кездерінде кейбір өнер иелерінің көмекке емес тек жылт етіп көрініп, суретке түсу үшін келгенде кейіп танытты деп қынжылысын білдірді. Еріктілердің бәрі емге ақша жинап жүрген жоқ. Мұндай жеткіншектердің жүгенсіз жүрісіне тоқтау салатын кез келді. Мәселен, қоңсылас жатқан Ресейде де түрлі ұйым қордың атын жамыл, тиыннан теңге жасайтын пысықайлар тым көп. Бүгін қанша қаржы таптың? 3000 рубль. Бұл ақшаны қайырымдылық қорына аудара ма? Білмеймін, мен мұндай жеңіл ақша бар деп досым шақырды. Досың әлі күнге осында істей ме? Иә, колледжден кейін келіп жұмыс істейміз. Кешке белгісіз адамдар келіп, жәшіктердегі ақшаны түгел салып әкетеді. Жиналған қаржының 20% бізге береді, болды. Ал мейірімділік еріктілер қоғамы қорының жетекшісі Аружан Сайынның айтуынша, қорапта жиналған қаржы қомақты болмаса, бұл қылмыстық іске жатпайды екен. Бізде белгілі бір нормадан асса ғана тергеуге алынады, ал аспаса азғантай ақша деп іс жылы жабылады. Ал оның кеше және оған дейін қанша жинағаны белгісіз ғой. Сондықтан менің ойымша, құқық қорғау органдары мұндай іс-әрекеттерді қайта қарау керек сияқты. Мұндайлармен күресудің әзірге бірден бір жолы күмән тудырған адамдарға не қорларға ақша аудармаңыз. Тек көз жеткізіп барып қана қаражат беріңіз. Қайырымдылыққа деп елді алдап ақша жинайтындар енді қылмыстық кодекстің 190-шы бабына сәйкес алаяқтық бабымен жауапқа тартылады. Ал қоғамдық орындарда азаматтардың мазасын алып, өз қызметін не тауарын ұсынатындар әкімшілік құқық бұзу туралы кодекстің 449-шы бабына сәйкес жауап береді. Бізде қазір әншілеріміз лотереямен айналысып кетті, оны да айтып жатырмыз қазір. Осы жұртқа тәрбие береді де, әңгіме айтады ау деген жігіттеріміз қазір ақшалы тренингтердің соңында кетті олар. Енді соның бәрін көріп отырып, біреулер тегін волонтер елге, жерге, халыққа керек нәрсеге жүгіріп кетеді деген бар ғой. Әрине көпке топырақ шашып болмайды, бар ғой, бірақ негізінен тура сондай неге түсіп кеттік. Ол үшін
ұлттық идеологияның басынан бастау керек қайтадан. Жақсылық бұл керегінің ести алатын, соқырдың көру алатын дүниесі деп Марк Твен айтқандай, уақытты ізгіске жұмсау бұл тұлғалық дамуға құйылған инвестиция. Еркін Съезұлы, Абыл Аяш, мәселе.